Сау саламатсыздар ма, қымбаттыларым? Ұлт аналарынан тілек. Жаратушы жексенбінің таңында шаңыраққа шаттық нұрын сыйласын. Өмірдің тәкаппар толқынында қайрат күшін сынбасын. Бейбітшілік таң атқанда шуағын шомылдырған күніміз босағаға байланған төрімізге бақ қонсын, заман жастарға нақ болсын. Таусылмайтын білім, бірлік ап келсін. Отбасын сүю, ол отанын сүю. Әрдайым ел жұрт аман боп, қан кешіп жүріп аманат еткен, қазақ жерін қорғап кеткен батырлардың жалғасы аман жүрсін жарқын қазақ жастары. Елім деген, жерім деген ұрпақ өсіп өнсінші. Білім алып, асып тасып, жастар өрге өрлесін. Бейбіт туы желбіреген, мәңгілік бақыт орнасын. Бақыт кілті шүкірлікте және тәубеде. Бақыт құсы мекен еткен, бейбіт заман орнасын. Сау саламатта болыңыздар. Ұлт аналарының тілегі, қазақ аналарының тілегі қабыл болсын.